Қазақ футболы жасады. Астана футбол клубы енді чемпиондар лигасының топтық кезеңінде ойнайтын болды. Бүгін түнде сырт алаңда Кипрдің Апоэл командасымен қарымта ойын өткізген Астана футболшылары қарсыластарымен тең түсті. Тартысы өткен кездесу бірде бір есебімен аяқталды. Алаң иелері төрешінің ысқырығы естілген бойда бірден шабуылға көшті. Тіпті алғашқы минуттарда ойын тәртібіне келмейтін ережелерді бұзып жатты. Бірақ сонда да Астана командасының қақпасына шабуылдаумен болды. Десек те қарсыласына тойтарыс бере білген астаналық футболшылар осалдық танытпады. Ойынның 35-ші минутында Бауыржан Жоршиев қарсыластар қақпасын нысанаға алып еді. Алайда Апоэл қақпашысы айласын асыра білді. Сөйтіп бірінші матчта есеп ашылған жоқ. Екінші кезеңде де шабуылмен басталған алаң иелері кездесудің 60-ші минутында бірінші добын салды. Кейін матчтың 84-ші минутында Бауыржан Жоршиев бағыттаған допты қағып алған Неманья Максимович өзіне түскен мүмкіндікті қалт жібермей таразы басын теңестірді. Екі ойынның нәтижесі бойынша қазақстандық клубтың үлесі басым болып шықты. Енді тарихта алғаш рет Астана клубы Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінде ойнайды.